Ассаламу алейкум. Республикамыз турмысындағы ең соңғы хабар һәм жаңалықтар менен Жасылар ТВ телеканалында Қарақалпақстан онлайн информациялық бағдарламасы. Студияда сізбенен Жансәуле Хамидуллаева. Дәстүрлі бүгінгі бағдарламамыздан орын алған хабар һәм жаңалықтардың қысқаша мазмұны менен танысын. Президент Шавкет Мирзияев Сырдария уәлаятында. Орынларда Наурыз байрамына арналған ляжлар дауам етпекте. Шаруашылық пенен шоғылланып, шаңарағына үлкен дарамат кіргізіп атырған Амударялы жерлесіміз Алишер Яхшимов хаққында. Хош келдің Азиз Наурыз атамасында өткерілген әдеби композициялық байрам кешесінен тайланған репортаж, дүния жүзі жаңалықлары, ендісілерге Миосқар хаққында толық мағылмат беріп өтеміз. Президент Шавкет Мирзияев Сырдария уәлаятының Сайхунабад районына барып, халықтың жасау шариатымен жақыннан танысты. Дәстүрлі хабарымыз міне осы хақында. Сапар тікарында мемлекетіміз басшысы Өзбекстан мұсылмандары мекемесінің басшылығы Муфти Нұрудин Холықназаров пенен қызғын сәубетлесті. Сөйлесуде діни ағартушылық бағдарындағы жұмыстар, Мүбәрек Рамазан айының пазилетлері хақында сөз болды. Бізге белгілі 11 март күні ислам үмметі қатарында еліміздің мұсылмандары да осы құтылайды қуаныш пенен күтіп алды. Ораза тұтушылар мемлекетіміздегі тынышлық һәм абадалық шарапатынан ибадатларын емін-еркін орыламақта. Мешітлерде Құран оқылып, халқымызға парақатшылық, құт-берекеттілеп дуалар оқылмақта. Сырдария уәлаятының Сайхунабад районында президент Шавкет Мирзиёевтің басшылығында видеоселектор мәжілісі болып өтті. Мемлекетіміз басшысы неге Сайхунабадқа келгенін түсіндірді. Сайхунабад халқы жақсы жасауға, дараматлы болуға, балаларын оқытуға ұмтылып атырғаны, бірақ райондағы ауыр экономикалық жағдай бұған тосқылық етіп атырғаны атап өтілді. Іспілермелік, бәндлік, қамбағалықты қысқартуға үлкен қаржылар ажыратылып атырғанына қарамастан, Сайхунабадтағы 19 махалледе жасайтын 83 мың халықтың қаншасына бұл имканиятлар жетіп бармақта деген сұрау ашық қалмақта. Соның үшін өткерілген мәжіліс қитақ жер һәм шаңырақларды рауаждандыру арқалы халықтың абадалығын арттыруда тек Сайхунабад ғана емес, ал бүткіл мемлекетіміз үшін түпкілікті бұрылыс жасайды. Бәрінен бұрын Сайхунабадта 17 мың шаңырақта қитақ жерді іске қосу, кіші санат һәм қызметтерді жолға қою арқалы халықты дараматлы ету вазипасы қойылды. Жауапкерлер 19 махалле һәм 794 көшені атпа-ат бөліп алып, биыл іспермелік үшін белгіленген 200 миллиард сум есабынан олардың һәрбіріне техникалық, экономикалық тикар іслеп шығады. Онда махаллені драйвер бағдарынан келіп шығып, райондағы 17 мың шаңырақ кесімінде қитақ жерде қанша, санатта қанша, сауда һәм қызметтерде қанша халық бәнд болуы анық көрсетіледі. Мәжілісте атап өтілгеніндей, Сайхунабадта дәстүрлі мәрте жаңа тәжірибе алып барылып, 19 махалленің һәрбіріне бір мини трактор, 4 мотокультиватор алып берілді. Енді һәрбір махалледегі хакім жәрдемшісі бір соты қитақ жерден кемінде 1-2 миллион сум дарамат деген қағида тикарында халық үшін бизнес реже іслеп шығады. Махалледегі агрономлар менен бірге алып берілген техникалар есабынан қитақ жерлерді сүру һәм егін егу қызметтерін көрсетеді. Сайхунабад тәжірибесі бүткіл республикада ғалаба ең жайдырылады. Соныменен біргелікте президент Шавкет Мирзиёевтің басшылығында өткерілген мәжілісте Сайхунабадтағы шаңырақларда кіші өндірісті шөлкемдестіруге жәрдемдесу мәселелері де көріп шығылды. Райондағы бірнеше жылдардан берілі бос тұрған 21 объектке инвесторларды тартудың жаңа механизмі енгізіледі. Кемінде 100 миллион долларлық санат жойбарлар басанып, Фараван махалесінде ұзақ уақыт тасланды болып тұрған 35 гектар майданда кіші санат зонасы шөлкемдестіріледі. Өзбекстан Республикасы президенті Шавкет Мирзиёевтің Сырдария уәлаятына сапары шеңберіндегі нәубеттегі ләжлар хақында бағдарламамыздың кейінгі салаларында толық мағлұмат беріп өтеміз. Өзбекстан мемлекеттік көркем өнер һәм мәдениет институты Нүкіс филиалында 21 март халықаралық Наурыз байрамы мүнәсәбетіменен Ассалам Наурыз атамасында байрам ләжі болып өтті. Нәубеттегі хабарымыз міне осы хақында. Жаңалану һәм жасару аямы болған Наурызды халқымыз күн менен түннің теңлесуі, табиаттың оянуы сипатында кең түрде белгілеп келеді. Биылғы Наурыз байрамы елімізде «Әлем нұрға толсын сен менен Наурыз» сүренасында ұлыма халқылық сейіл тәрізінде көтеріңкілік жағдайда белгіленбекте. Ләжда дәсіл филиал директоры Аманжол Аяпов сөзге шығып, жиналғанларды бахар айямы, Наурыз байрамы менен қызғын құтылқылады. Атап өтілгенінде әсірлер дауымында қалыплескен Наурыз бұл халқымыздың көз ал қадіретлары. Ата-бабаларымыздан бибаха мирас сыпатында қастерленіп сақланып келатырған мінлей байрам сыпатында кеуілерде терең орын иелейді. Әсіресе соңғы жылдары ол ояну һәм жасару тұмсалы сыпатында асығыслық пенен күтетұғын шын мәнісіндегі халқылық байрамға айланды. Байрам ляжында тұмар ансамблі һәм студент жасылар тарапынан даярланған концерт бағдарламасы жиналғалар нәзеріне ұсынылды. Байрам тамашалары дауымында мүлли спорт ойынлары болған архан тартысу, тас көтеру һәм қол күресі сияқлы ойынлар өткеріліп, жеңімпазлар сыйлықланды.
Көтерін құрықта өткерілген байрам ляжында студент жаслар өзлері таярлаған харқилы милли тағамларымызды, ата-бабаларымыздан қалған үй бұйымларын әкеліп көргізбеде ұсынды. Бағдарламамызды дауым етеміз. Нәубеттегі сюжетіміз қахарманы Амударьялы жерлесіміз Әлишер Яхшимов. Ол шаруашылықпен шұғылланып, шаңырағына үлкен тарамат кіргізіп келмекте. Сөз хабаршымызға. Ол ұйымдастырып, шаруашылық іскерлігін жолға қою мақсатында 66 миллион сом жеңілдікті кредит алып, жаратылған имканиятлардан үнемді пайдаланған. Сол кредит есебіне 2 қарамал жанына 10 қарамал сатып алып қосқан. Қазіргі күнде оларға жақсы қарағалығы нәтижесінде шаруашылық сырларын жақсы білген жерлесіміздің шаруа малдары саны 20-ға жеткен. Мына жерде ішлеп Чарвамчылык боюнча эшләп, чарваларды көбәйтеп эшләп атабыз. Бу президентебездин имканиятынан пайдаланып, менә кредит алдык. Шуннан екі баш малым бар иде. Шу кредит аркылы менә малымны салкам 20 башка итеп алдым. Бер 5-6 кой коем бар иде баш. Улан 30 башка итеп алдым. Имтиязлы кредитлардан, моңа имтиязлы кредиттә моңа көбенче өзімізді жөрдәк хақым ярдамчысы Адыл әке көп ярдам берді. Бу вақтында 66 миллион сом кредит алған едім. Қаһарманымыздың айтуынша, шаруашылық пенен шұғылану нәтижесінде олардың экономикасы бір қанша жақсыланған. Өмірлік жолдасы хан перзентлері оқудан бос уақытларында оған жәрдем беріп, бірге минет етеді. Қала берсе жерлесіміз қосымша дәрім атабу мақсетінде палхарешілікті де жолға қойған. Хам хар жылы бұның арқасынан 3-3,5 тонна пал алып, шаңырағына 15-20 миллионға жақын қосымша дәрім ат келеді. Бұны маңғыт, гүрлән, шөрлерге сатамыз. Өзіміздің елге сатамыз. Екі ұлым, бір қызым бар. Оларым бош вақтларында маған қарашады, ярдамлашады оларым. Міне қазір дәуірімізде біз Өзбекстанда, Қарақалпақстанда минет еткен адам кем болмайды. Міне имтиязлар кетті, президентіміз шынша имтиязлар беріп қойыпты. Бұлардан пайдаланып, орнында ішлетіп, әрекет етсе кем болмайды ешкімнен. Әжінияз атындағы Нөкіс мемлекеттік педагогикалық институтында қазақ милли байрамларының бірі болған Амал мерекесі һәм көрсу күніне арналған «Қош келдің Наурыз» атамасында әдеби композициялық кеше шөркілместірілді. Қазір ұсы хақында. Өзбекстан көп мүлетлі тату шаңырақ. Әмемізге белгілі, әзіргі уақытта елімізде 130-ден аслам түрлі мүлет уәкілдері тынышлық, татулық ам ауызбіршілікте өмір сүріп келмекте. Байрам ләжінде Қарақалпақстан Республикасы Министерлер Кеңесі басылығының орынбасары Раджаб Байнур Азизов, институт ректору азипасын уақытша атқарушысы Қуандық Қадиров сөзге шығып, амал мерекесіменен жиналғанларды қызғын құтылықлады. Көп мүлетлі мемлекетімізде халықлар арасындағы достықты бекемлеу, ата-бабалардан мирас болып кетірген қадіретлерді келешек аулатларға жеткеру жолында бидай қызмет етіп отырған бір топар белсенділерге Министерлер Кеңесі атынан құрмет жарлықлары, байрам сауғалары тапсырылды. Бұл амал мерекесі бірнеше жылдан бері, асырдан бері кеатырыпты. Ата-бабамыздан қалған, ата-бабамыздан қалған дәстүр, да бұл. Бұл нені білдіреді амал мерекесі? Бір жылына бір рет біздің қазақ мүлетінде жылына бір рет көрсетеді. Себебі малдарын алып тауға кетеді, өріске кетеді. Со аман шығып, қыстан аман шығып, со бір-бірімен көрседі со. Өзі 13-ші Наурызда, Қазақстанда 14-ші Наурызда көрседі. Сол аман есен көріскенін, бұл көрісу мерекесін белгілейді, да? Әлеш еңберінде қазақ халқының әулеттен әулетке өтіп жатырған қолөнері үлгілері, милли тағамлары, милли киімдер көргізбесі шөркімдестірілді. Сонымен бірге талантлы студенттер атқаруындағы қосық жырлар, милли аяқ ойындар, ақындар айтысы сияқты сахналық көріністерді өзінде жәмілеген әдеби композициялық шоулар жиналғандар назарына ұсынылды. Бағдарламамызды жаһан майданында жүз беріп отырған хабар һәм жаңалықтар менен дауам етеміз. Иранда Наурыз байрамы қарсаңында белгіленетұғын Шахаршанбе Сури байрамында 26 адам дүниядан өткен, һәм 4360 адам жарақатланған. Дәстүрге тикар байрам уақытында иранлылар көшелерді от жағады, һәм оның үстінен секіріп өтеді. Соның менен бірге заманауи үрп-әдетлер пиротехника құралдарын қолдануды өз ішіне алады. Иранда байрам күндерінде 1,14 мыңға жақын тез медицина жәрдем станциялары таяр халатқа келтірілген. Бір ғана Техранның өзінде бір күнде
өрт қаупы хаққында 1,18 мың қоңырау келіп түскен, екі адам дүниеден өткен. Тек арнан пұқаралар от үстіне секіру һәм пиротехника құралларынан натуры пайдалану ақыбетінде күйген. 2023 жылы ұсы байрамлар уақытында 700-ден астам адам жарақатланған һәм кемінде 17 адам дүниеден өткен еді. Шахар Шанби Сури Иранда жаңа жыл алдындағы әйемгі өрт байрамы Наурыз. Ол бәхір келуі һәм табиаттың қайта туылуын білдіреді. Шахар Шанби Сури календар жылының ақырғы сәрсенбі күнінен өтер түнде белгіленеді. Демек, бүгінгі бағдарламамыз арқалы сілерге жеткермекші болған хабар һәм жаңалықтарымыз міне осылардан ібарат еді. Диққат һәм ітібар үшін рахмет, хош сау саламат болың, бізден ұзақласпаң.